Бүгін локомотив депосының жұмысшылары ұлт жоспарын талқылады. Сондай-ақ жиын барысында еңбек ұжымы осы жолда аянып қалмай, бар күштерін салатындықтарын жеткізді. Темір жолда жүк тасып, шойын жолды жөндемен айналысатын 1200 жұмысшы уақытлы айлықтарын алып тұрады. Және қызметтерін жеңілдету мақсатында жаңа заманауи техникаларды сатып алыпты. Мұның барлығын жұмысшылар мемлекеттік саясаттың дұрыстығының арқасында деп отыр. Естеріңізге сала кетсек, елімізде бірінші қаңтардан бастап ұлт жоспары іске асып жатыр. Мемлекетті экономика мен қоғамды дамыту үшін қағидатты жаңа құқықтық орта қалыптастыратын 59 заң күшіне енгені белгілі. Ұлт жоспары қазақстандықты армандарға бастайтын жол деген мақаласының өзі қазақстандықтарды арғарай гүлдене беру мақсатында айтылған. Оның экономикасын, әлеуметтік жағдайын, әл-қуатын арттыру үшін, ол үшін бірігіп, бір кісідей, бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып, еңбек етейік.